Алматылық Риана Иманғалиева 3,5 жаста. Анасы мен дәрігерлер бүлдіршіннің бойы мен салмағын ай сайын өлшейді. Өйткені 9 айға толғанда балақайдың өсуі күрт баяулаған. Алайда анасы үмітін үзбей, ақ халатты абзал жандардың көмегіне жүгінеді. Осыдан кейін жас жеткіншек үнемі дәрігерлер қарауында. Негізгі диагнозы жаңағы бойының гормон жетіспеушілігі деп қойылды. Сол бір жасынан бастап бойының өсуі саябырлай бастады. Бір жасына дейін ай сайын қаралып тұрды. Бойын салмағы жақсы болған. Бір жасынан кейін жаңағы біздің қарауымызда болғандықтан өлшіп отырған кезде уже саябырлай бастады, азақ қоса бастады. Бір жасынан содан бері учетқа жаңағы тіркеп қойдық. Бала эндокринологтың және біздің қарауымызда. Қазір арнайы емдік шаралар жүргізілгелі бері Риананың бойы 3 айда 5 сантиметрге өскен. Бұл ата-анасы мен дәрігерлер үшін жақсы жетістік. Анасының айтуынша, ергежейлі болып жаратылған жандар қол қусырып отыра бермей, осылай өмірге талпыну керек. Бойды өсіруге қазір медицинада да мүмкіндік бар. Бұл біздің генімізде бар тұқым қуалайтын ауру екен. Менің інім де, күйеуімнің анасы да бойы аласа болған. Бірақ ол емделмейді екенде бәріне қол сілтеп отырғаным жоқ. Қызымның болашағы үшін қолдан келгенімді істеп жатырмын. Көп адамдар медицинада мұндай мүмкіндік бар екенін білмейді. Сондықтан дәрігерлерге қаралып, ергежейліктің алдын алуға болады. Негізі Риананың бұл жастағы бойы 107 сантиметрге дейін болу керек. Қазір біртіндеп бүлдіршін салмақ пен бой қосып келеді. Мұндай диагнозы бар адамдар үнемі дәрігер бақылауында болуы міндетті. Сонымен қатар арнайы физиотерапия, массаж сынды ем қабылдап, түрлі бойды өсіретін дәрі-дәрмектер ішуі қажет. Нәтижелері өте жақсы. Осыдан 3 ай бұрын жаңағы қарап неткен кезімізде, бақылаған кезімізде салмағы бойы аз болған. Енді қазір сол 3 айдың ішінде эндокринологтың біздің лечениемізді, жаңағы емдеуімізді қабылдағаннан бері уже 3 айдың ішінде 5 сантиметрге өсті. Бұл өте жақсы жетістік деп ойлаймыз. Бір қуантарлығы, елімізде ергежейлерге медициналық қызмет көрсету тегін. Дәрі-дәрмектер де ақысыз беріледі. Тек қараламын деген емделуші болса болғаны.